таңғы шоу. Хабар арнасының басты музыкалық жобасы. Жүрегім жабықтым мен жалықтым. Дәрі Корн. Тамаша әсер аламыз деген үміттемін. Көрерменнің жүрегіне жол тапқан танымал әндер. Жаңа форматта. Серік Ибрагимов. Рахмет айтам, әнге жаңа тыныс бергеніңе. Данияр Жұмаділов. Нұрболхан Шарапов. Дуайынан кетіп отыр бе. Жолды сағат үшін. Рахмет. Кавер шоу. Сенбі. 19:00-де. Хабар арнасында. Ассалам алейкум. Уа алейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Таман қайда? Қалаға кеткен? Не оқып қалды? Сәбетті көрген ғой, соны біреулер сұрастырып жүр дейді. Сол өзімен жолығайын деген ғой. Кім екен ол? Білмеймін, ана түрмеде бірге отырғандар емес пе екен? Олар не үшін іздейді? Білмеймін. Мүмкін Тауман демес шығар? Кешке келеді ғой, өзінен сұрайық. Иә, келсе маған хабарын берші. Жақсы. Жақсы. Жарайды. Мам, кеш келдіңіз ғой. Қадір не деді? Не десін? Ол екеумізді кінәлап отыр. Білген едім осылай айтатын. Ма, мен не істеймін, мен айтыңызшы. Не істеймін, да? Ол мені бұл жолы өлтіріп тастайды. Мен Қадырдан қорқам. Қызым, Қадырдан қорқудың қажеті жоқ. Осының бәрі сіздің кесіріңізден. Мен сізге айттым. Бұл үйді алмай қояйық. Қоймадыңыз ғой? Қоймаймын. Саған айым екеуіңе үй керек болды. Сонда сендер не, далада қаласыңдар ма? Біз далада қалмаймыз. Қадырға салсаң, далада қалатын едіңдер, егер мен болмасам. Мен болмасам, мен бүйттім, сүйттім деген әңгімеңізді қойыңызшы, болды жетеді. Біз айым екеуміз, жалғыз боламыз. Сіз бәрібір де бізді түсінбейсіз. Қызым, сен де анасың ғой. Сенің де қызың бар. Бір күні мені түсінерсің. Осының бәрін сен үшін жасап жүрмін. Мен үшін емес. Өзіңіз үшін бәрін жасадыңыз, мам. Бұл үй менің емес, сіздікі. Риза шығарсыз. Мен сенің болашағыңды уайымдаймын. Уайымдамай қойыңыз, мам. Шаршадым, болды. Бұл менің өмірім, араласпаңыз, жетеді. Аида. Мам, мам, бәрі жақсы ма? Жақсы. Жүрмізші? Шаршағым алармын. Жүріңіз, жүріңіз.
Сен бәрін дұрыс түсінбедің. Олар ол жақтан не істеп жүргенін мен де түсінбедім. Олар ол жерге кездесіп барған, қателесіп барған. Шын айтам, сен шымаған. Жан, мен сені сүйем. Осы апта тауға барамыз деді қой. Жүр, қазір кетейік. Екеуміз ғана, ешкімсіз. Дәл қазір кетіп қалайықшы. Кетіп қалайықшы мына жақтан. Айжан балам, кешігіп келесің ғой. Бәрі жақсы ма? Иә, бәрі жақсы. Үндемей кетіп қалыпсың. Мен Тойжанға барып келдім. Тойжан қалай екен? Жақсы, сізді сұрап жатыр. Маған айтпай, кетіп қалыпсың. Мен де барар едім ғой. Ата сізге... Ұзақ жолға шығуға болмайды ғой әзірге. Мен қашанға дейін немеремді көрмей жүре берем. Мені қалаға Тауманаға алып барды. Сіз ренжіп қалған жоқсыз ба? Неге ренжейін? Ата? No. Тауман аға, сіз неге оны жақтырмайсыз? Ол әңгімен саған керегі жоқ. Менің білуім керек. Сізді түсіну үшін білуім керек. Саған қиын болады ғой, балам. Жоқ, айта беріңіз. Мерей қайтыс болған жылы, сендер кіп кішкентай бала едіңдер. Бұл жерге әкемнің не қатысы бар? Тікелей. Тікелей қатысы бар. Сендердің әкелеріңді өлтірген Тауман. Қалай? Тауман, сен қашан келдің? Жаңа келдім. Тамақ ішесің ба, Ағиле қайтайын? Жоқ, қарным ашып емес.
Талман? Саған не болып жүрсіз? Қалаға не үшін бардың? Жұмыстарың бар деп айттым. Қандай жұмыс? А? Жұмыс деген жай сылтау. Шыңды айтсықшы. Білмейін не үшін барғанды. Кім үшін бардың? Ол тұрмыстағы әйел. Білем. Бәрін білем. Онымен ештеңе болмайтын да білем. Бірақ көргім келді. Көрдің бе? Жоқ. Келмедім. Енді? Енді ұмыту керек, әрқарай өмір сүр керек, басқа амал бар ма? Ауылда жақсы қыз көп. Мына аяланың апайы да жаман емес. Жүрекке әмір жүрмейді. Ауылда жақсы қыздар бар екен білем. Бірақ сезімдерін не істеймін? Қаншама жыл тұншықтырдым. Енді тағы солай болатын сияқты. Маған кездескен жандардың барлығы мендік болмау үшін кездесе ме? Өмір деген сынақтардан тұрады. Сол сынақ деген нәрсе мен маңдайыма жазылып қойған сияқты. Не деген бітпейтін сынақ? Неге мен сынала берем, шәрі? Бітеді бәрі жақсы болады. Қайдам, күмәнім бар. Болашағым бұлыңғыр ештеген көрінбейді. Мысалға сен, шәрі, жатырда ертеңіңді ойлайсың. Болашағына жоспар құрасың. Ал менде онда ештеңе жоқ. Осылай өтемін ол жападан шалғыз, ә? Көнеміз. Тағдырымыз олай шығар. Құдай адамын жүп-жүпмен жаратады. Сенің де жоғын кездеседі. Сол кезде осы айтқандарың бәрін ұмытасың. Өзің айтын емес пе? Үй салам. Содан кейін үйленемді. Үйіңді салып алдым. Жағдайыңды реттеп алдым. Сол кезде бұйырған адам жолығар. Ер жігіттің басына нелер келіп, нелер кетпес. Бұл күнде тұр. Жарайды, жүрттем ал. Ертең жұмысқа барсын. Қыз бар. Көп отырма. Әдейі келген шығар. Сенің келетінді біліп келген шығар. Олардың ойларында не бар екен кім біледі?
маған қастандық жасау үшін шығар. Таңсу, жауап берші. Сен не өзінші болып отырсың? Мен саған шынымды айтып тұрмын. Не түсінбейсің? Өткенде саған ғана сенем дегенің қайда? Сұрамайсың ба? Не болды деп? Таңсу, жауап берші. Отыра бер осылай. Көрек қашанға отырады екенсің. Осының бәріне жалғыз мен бе кінәлі, сен де кінәлісің. Сен осындай жағдайға жеткізген. Жақсы әйел болсаң, бәрі басқаша болар еді. Бір нәрсе болса, ішіңе тынып аласың. Айтқың келген нәрсені айт. Кетші. Білгеніңді істе. Саған жалыны өлетін болдық қой. Ешқайда кетпейм. Бәрі жақсы еді ғой бізде. Жоғалды мен сені ренжіттім бір. Ренжіткен жоқсың. Екеуміз біраз уақыт сөйлеспей тұра тұрайық. Неге? Сол. Әсет қазір біреу-біреу көріп қойса екеуміз аямайды. Көрсе көре берсін маған бәрі. Туй, Әсет, саған не болды? Шаршы деймін сыртқа. Адам сияқты дұрыстап сөйлесейік. Қазір шығам. Қойды, сіз қайда болдыңыз? Той жанға барып келдің. Егер мен алып кетпедіңіз? Келесі жолап кетемем. Жарайды. Тамагуке бір ертек айтып беріңізші. Мен ертегі білмеймін. Өтініш. Бір оқиға айтып берейін. Тыңдайсың ба? Иә. Баяғы заманда бір ханзада болды. Ханзаданың сарайы бар ма? Әрине бар. Сен соңын айтындың да кейін сұрайсың, е? Жарайдым.
Ол ханзада өте пысық бопты. Үйіне көмектеседі екен. Көп жұмыс жасайтын болған. Ханзада жұмыс жасамайды ғой? Ту аялы. Менің ертегімдегі ханзада жұмыс жасайды. Соң айтындың даш? Жарайды. Кейін ханзада өз достарымен бірге орманға аңаулыға барады. Олар орманда орман перісін кезіктірген. Орман перісі оларға орманда от шағуға болмайтындығын айтады. Ал бірақ ханзада оны тыңдамайды. Кейін орман перісі ашуланған. Сосын? Сосын орман перісі ханзадалар жағы отқан отты алып кетеді. Оны қайтарам деп ханзада соңынан барған. Бірақ ал орман перісін біреулер жолда өлтіріп кетеді. Сарайдағы адамдар өлтірген ханзада деп ойлап қалады. Кейін онысынан қатастайды. Ханзада өлтірген мен емес деп қанша ақталғанмен оған ешкім сенбейді. Бұл ханзада сіз бе? Жоқ, бұл ертегі ойлы. Мен сіз екеніңізді білем, мені бала деп ойлайсыздыр. Бірақ мен бәрін білем, мен кішкентай емеспін. Аялап, бұл ертегі. Мен сынданда емеспін, сенің қасындамын. Болды. Барып ұйықтай қой, жарайды. Жарайды. Барай қой. Қайырлы түн. Шәріп, не істеп жүрсің? Не істегенде іш жатайын деп. Таман келді ма? Келді. Тоңазғыштыды. Тамақ бар еді. Ішпейім деді. Не істеп кепті? Керек заттарын алып кепті. Той жанды көріп кепті. Ана айелді жа. Оны мен кездеспеген. Құдайға шүкір. Айттың ба оған жолама деп? Өзі де жоламайым деді. Ақила. Ау? Ол жақсы көретін қызын кездестірмесе не болады? Не болады екен? Не бопты? Әй, кім көп, қыз көп. Керек болса күнде бір қызбен таныстырам. Мәселе қыздың бары не жоғын емес. Тауманның көңіліндегі адамның болмауында. Рәбия ол Талғатқа кетті. Мына қыз болса ол. Уайымдамаш, бәрі жақсы болады Шәріп. Шыққаны кеше ғой. Болашағыны уайымдаймын да. Уайымдама, бәрі жақсы болады дем. Бәріне білесің ба? Уақыт керек, уақыт емші. Оның да жан жарасы емделер ертең. Жақсы бір адам кездестірер. Бақытты болып кетеді. Сол күнге қашан жетеді екенбіз? Қой жатайық ертең жұмыс. Сәлем.
Қалайсың? Өзің қалай ойлайсың? Бәрін алдын ала жоспарлап алдыңдар ма? Кім ойлап тапқан? Сен бе? Шешең бе? Не жетпей жатырсың сендерге? Сұраған бәрін бердің ғой. Қадыр, біз сенің таңсың сұрақта болатын білген де жоқпыз. Шынымды айтшы, мойындаш. Әдейі істедіңдер ғой. Қадыр, біз келген кезде таңсық сұрақта болды. Тіпті сөйлеспедік те, үндеме кетіп қалды. Оның сонда әдеті бар, үндеме қалады. Мен не істейсің? Не істей? Айынмайды. Мамам алып кетті. Сенің келетініңді білгем. Біздің ұрысқанымызды көрмесін дедім. Дұрыс жасадым. Жан, көші болды, ашуланбашы енді. Таңсу ешқайда кетпейді. Ертең бұл нәрсе ұмытылады. Тамаштың көр? Білмеймін. Не істеп, не қойғанымызды білмедім. Оған кету керек. Жүр, тамақ ішесің, сосын кетесің, е? Ешкім көріп тұрған жоқ, кім көреді? Жүр. Қайта барамыз. Сосын айтам, кеттік. Майқа. Дария, саған не болып жүр? Әсекенді біз не істеп жүрміз? Мен оқымды бітіріп алайын. Мен тұрмысқа шықпаймын. Мен енді сенің оқуыңа қарсы емеспін ғой. Оқи бер. Мен де оқып жатырмын. Онда біздің кездесуіміздің мәні бар ма? Мен де оқуымды бітіріп алайын, сен де бітіріп ал. Сосын барып ойланамыз. Жоқ әлде саған бір бірдеңе дедім. Әйтпесе сен олай айтпайтын едің ғой. Жоқ, мен өзім ойландым. Дария, мен сені жақсы көремін. Сен менің өмірлік махаббатымсың. Және өмір бойы жақсы көру өтем деп әде берем. Менде. Болды ғой онда. Ашуыңды бас, жазған хаттарыма жауап бер. Хабарласқан кезде телефоныңды ал. Жарайды. Сен бірақ өз жаққа келе берме. Біреу көріп қойыр. Жарайды. Ана Айшыда де бар ғой. Сол біз тұрлайды үш. Айша? Иә. Сен содан кейін жауап бермей жүрсің бе? Солай деуге болады. Жарайды. Осыдан былай барынша мұқият болуға тырысам. Ешкімнің көзіне түспейміз. Жақсы. Дария, мен сені қатты жақсы көремін.
мынау от, аспан, дала, бәрі куә. Мен сені өмірімнің соңына дейін жақсы көріп өтемін. Болды қаша сетті, біреу естіп қайыр. Естіп, естіп берсін. Дария? Дария? Қызым? Дария? Таңсу, түн жилетіп қайдан жүрсің? Бәрі дұрыс па? Бәрі өтір. Нен айтасы? Менің өмір. Шошытпаш? Не де өтсің? Не үшін, не болды? Дұрстап түсіндірші. Ана, Аида. Оның көңілдес екен. Қалай сонда екеу бәрін түсіндірді ғой? Олар мен бала сияқты. Анасына не жоқ. Үлкен басымен жүмейден келіп кешірім сұрап. Мен ақымақ қыса боларға сеніп қалғам. Сенің орныңда мен де сенетін едім. Үлкен кісінің сөзіне қалай сенбейсің? Қадір мен қаншама жыл алдап келген. Оның қыздары өп үлкен. Білмей жүре беріппін. Әлі де жүре берер менің кім білсін. Мен әлі сене алар емеспін. Қадырмен сөйлестің ба, ол не дейді? Ол сүттен ақ судан таза. Ода ұят жоқ. Мен Қадырге қарасам, мен тұрмысқа шыққан жігітке дымды құсамайды. Ол қатты өзгеріп кеткен. Қайша, біз қай жерде қателестік айтшы? Өзгерген бұл жерде сен емес. Таңсу, неге өзіңді кінәлай бересің, кінәлай бересің? Айтшы, сатқындық жасап отқан Қадыр ғой? Бәрі бітті. Мен ажырасам,
маған жақсы адвокат керек. Адвокатты мен саған тауып берем, ең мықтысын тауып берем. О жағын уайымдамаш, не істейтін болдың? Рахмет, мен ертең ауылға кетем. Не үшін? Қасымда тұра берсеңші, мен жалғыз өзім тұрып жатырмын, білесің ғой. Сен қасымда қашан қытырам мен. Ауылға өз үйіме барайын. Балалар келген соң бір мәніңіз табылар. Жарайды. Мен онда семен барам, қасыңда болам. Иә? Рахмет саған. Шай ішесің ба? Жоқ. Жарайды онда. Саған төсек салып берейін, иә? Жатып демаласың. Шәріпке хабарласайын деп едім, ұялдым. Мана сенің інің өзінше дәу жігіт болып, менің қызымды алып кеткен. Бұл қыз телефонын қалдырып кеткен. Бұларды іздейім деп, ауылды үш айналып шықтым мен. Әке, кешіріңізші. Сен үндеме, мен сенімен сосын сөйлесем. Әсет, түсіндір. Түсіндіргенде, мен Дарияға хабарласамадым. Содан кейін жағдайын сұрайын деп келдім. Аға, біз ештеңе істеген жоқ, біз жай ғана от жағып әңгімелесіп отырдық. Қалай ештеңе істеген жоқпыз, а? Сен маған келдің бе, сұрап алдың ба қызды? Аға, осылай-осылай жасасақ болам екен деп, а? Ереке, енді қайталанбайды, сөз берем. Сіз неге мен үшін сөз бересіз? Әсет. Иә, мен Дарияны жақсы көрем. Мен оған үйленем. Ей, мен саған қызымды береді екем, иә саған. Бала ғой енді, бала. Бала емес біз. Сіз де Дарияның анасына менің жасымда үйлендіңіз ғой. Әсет, мен Дарияның анасына үйленген кезде Дарияның анасы менімен жасты болған. Бұл қыз әлі мектеп бітірмеген. Не айтып отырсың сен? Мектеп бітірмесе күтем мектеп бітірген. Әке, мен әзірге тұрмысқа шықпаймын ғой. Онда не қылып жүрсіңдер? Біз жай ғана серуендеп жүрдік. Болды. Бәрі түсінікті. Ереке, бір ашуымды бер маған. Әсет енді келмейді. Әсет, қызды жақсы көресің бе? Мектеп бітірген күтесің. Ереке, қызың аман, інім де аман. Бәрі жақсы. Ренжімеші. Жақсы. Жүр. Жүр, жүр. Сен көрмейтін болайын мен. Сен қыз. Қойыңызшы. Бергел. Дария, бергел деймін саған. Қызым, сен ренжіме, е? Ертең балалы болғанда өзің түсінесің мені. Әке деген қызын уайымдайды. Кеше үйге келсем, сен жоқсың.
Телефоннан хабарласам, жауап бермейсің. Анамнан айрылғаным аздай. Енді сенен айрылғым келмейді. Сен мен кешір қызым. Тамағын дайындап қойдым. Тұрып ішіп ал. Мен кеттім. Келесі бөлімде. Жарайды, сендерге кедерік келтірмек қойын. Біз бір ауылда тұра алмаймыз. Басқа жаққа кетіңізші. Осы уақытқа дейін қанша оқталдым, бірақ бір сәті түспеді. Енді айтпасам болмайды.